Қашан, бауырлар? Қашан жүрегіңізбен Аллахқа жалбарынасыз? Қашан жалғыз отырғанда көзіңізге жас аласыз? Қашан намазыңызды жылап оқиды екенсіз? Басыңызды сәждеге қойғанда Аллахтың сізге ең жақын тұрғанын сезіне аламыз ба екен? Ең жақын кезі сол кез. Сәждеде тұрғанда, рукуда тұрғанда ең жақын кез. Бірақ оны сезе алмайтын болғаннан кейін мынадай бұл құрғыр қатты жүректі қарасаңшы, көзден де жас келмейді, жүрекке де сезім келмейді. Ал пайғамбарымыз жылайтын намаздарында. Пайғамбарымыз